Ақтөбе облысында ауданаралық үш аурухана салынады. Медицина мекемелері Хромтау, Мұғалжар және Шалқар қалаларында орналасады. Бұл аталған өңірлерге білікті мамандарды көптеп шоғырландырып, дәрігерлік қызмет сапасын арттыруға мүмкіндік береді. Жаңа жоба жоспара аймаққа жұмыс сапарымен барған премьер-министрдің орынбасары Алтай Көлгіновке ұсынылды. Бұдан бөлек вице-премьер ауыл аманаты бағдарламасына қатысып жатқан тұрғындармен жүздесіп халықтың табысын арттыруға бағытталған іс-шаралармен танысты. Тоғыз жолдың торабындағы Хромтау қаласынан ірі медициналық орталықтың ашылуы жергілікті халықтан бөлек көрші орналасқан Әйтеке би мен Қарғалы тұрғындары үшін де тиімді болмақ. Себебі ауданаралық аурухана аталмыш елді мекен халқына да қызмет көрсетеді. Ұлттық жоба аясында қолға алынған медицина мекемесінде тері арқылы коронарлық араласулар, инсульт орталығы, екі деңгейлі травматологиялық және хирургиялық көмек көрсететін бөлімшелер ашу жоспарланып отыр. Дәрігерлер тапшылығы бар ма? Бар. Оны қалай шешеміз? 32. Жаңа біз айтып отырмыз ғой. Бізде Ақтөбеде медакадемия, өзіміз шешеміз. Плюс жаңағы қаладан алып келесіздер. Онда келген кезде тұратын жер жасауымыз керек. Подъемный беріп береміз ғой. Бересіздер ғой. 3 миллион теңге. Егер аурухана жақсы құрал жабдықпен қамтамасыз етілетін болса, жабдықталған болса, дәрігерлерге жұмыс жасау оңай ғой. Азаматтардың да денсаулығына үлкен қолдау болады. Білікті мамандарды белгілі бір елді мекенде шоғырландыру үшін халықтың әл-ауқатын арттыру қажеттігі белгілі. Бұл орайда былтырдан бері Шалғайдағы ауыл тұрғындарын тұрақты табыспен қамтамасыз ету үшін ауыл аманаты бағдарламасы қолға алынған. Өңірдегі 24 ауылдық округтің 43 мыңға жуық азаматын қамтиды деп күтілуде. Ауыл аманаты бағдарламасын таныстырып отыр, келіп отыр, тиімді, жақсы, қолайлы келу алуға болады. 2,5%-бен енді мен ойлап тұрмын. Құжаттарын бәрін тапсырып, жылжай салып, 400 шаршы метрмен көкөніс өсіргім келеді. Алтай Көлгінов мемлекет басшысының тапсырмасымен биылдан бастап ауыл халқының табысын арттыру жобасы бүкіл ел аумағын қамтитынын атап өтті. Бұл мақсатта республикалық бюджеттен 50 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінді. Бағдарламаға қатысатын ауыл тұрғындарына жеңілдетілген несиемен қатар мемлекеттік субсидия да тұрақты түрде бөлінетінін жеткізді. Бұл енді бастамасы деп ойлаймыз. Ең бастысы аудандардағы елді мекендердегі біздің тұрғындарға осындай жақсы мүмкіндік жасау. Қолайлы жағдай жасау, өзінің ісін ашуға біз көмектесек, бірақ жұмысты жасайтын азамат өзі енді сол іске берік болып жасау керек. Ауыл аманаты бағдарламасы облыстағы жұмыссыздар санын 42%-ке, ал атаулы әлеуметтік көмек алатындар қатарын 49%-ке азайтуы тиіс. Облыс орталығында өткен алқалы жиында Алтай Көлгінов аталмыш жоба биыл еліміздің барлық өңірінде қолға алынатынын жеткізді. Халықтың әл-ауқатын арттырумен қатар әлеуметтік нысандардың құрылысы да назарда. Биыл өңірде алғашқы медициналық санитарлық көмек көрсететін 300 ғимарат пен 221 жайлы мектеп салынуы тиіс. Бұл бастамалардың сапалы жүзеге асуы толықтай жергілікті атқарушы билік өкілдеріне жүктелді. Мансұр Есқожин, Айбек Даутов, Ақтөбе облысы, хабар 24.